Ұлттық қордан алынған кепілдендірілген трансферт көлемі кезең-кезеңмен қысқартылады. Бұл туралы үкімет отырысының қорытынды брифингінде ұлттық экономика министрі мәлімдеді. Тимур Сүлейменовтың айтуынша, өткен жылдың соңында ұлттық қорды басқарудың жаңа тұжырымдамасы шыққан. Онда екі негізгі міндет айқындалды. Біріншісі трансферті доллармен есептеуді доғару. Екіншіден трансферттердің көлемін азайту көзделген. Биыл мемлекеттік қордан 2,8 триллион теңге бөлінген, ал бұл қаржы 2020 жылға қарай 2 триллион теңгеге қысқартылады. Сондай-ақ министр бюджетті толықтырудың негізгі қосымша көзін атап айтты. Ол салықтық базаны кеңейту арқылы жүзеге аспақ. Бюджетті толықтырудың басты көзі қосымша экономикалық белсенділік болуы шарт. Оны біз көп көлемді мемлекеттік бағдарламалар мен салық базасын кеңейту негізінде жүзеге асырамыз. Мемлекет басшысы өзінің жолдауында атап өткен міндеттердің бірі жеңілдіктерді оңтайландыру. Тиімді емес және қоғам үшін өзінің пайдасын жоғалтқан жеңілдіктер жойылады.